Шымкенттік балалар спорттың 71 түрі бойынша үйірмелерде тегін жаттығып жүр. Сергектік пен салауатты өмірге ұмтылған жеткіншектердің дені футбол, жүзу, таеквондо мен каратэ, баскетбол және бокспен шұғылданады. Мемлекеттің мұндай қамқорлығы әсіресе жағдайы төмен көпбалалы отбасылар үшін үлкен демеу болып отыр. Ұлбосын былтыр күзден бері каратэмен шұғылданып келеді. Аптасына 3 рет таңертең ерте келіп, қатарластарымен бірге жаттығу жасайды. Шыдамдылығын шыңдап, төзімді болудың арқасында жетістіктерін көрсете бастады. Жарыстарға қатысып, жеңімпазда болды. Бұл спорт таңдаған себебім бұл өзіме ыңғайлы, өз-өзімді қорғай аламын, және бойымды өсіремін, денемді шынықтырамын. Күнде келіп жаттығу істеп кетемін және де жарыстарға қатысамыз. 8 жасар Арман тайкондоның арқасына айландырған 5-6 айда өзгеріп сала берді. Бұлшық еттері нығайып, епті әрі жылдам қимылдайтын болды. Жаттықтырушының үйреткенін айна қатесіз қайталап шеберлігін арттырып келеді. Ең бастысы мақсатқа жетуді үйренді. Мен алдыңына қарағанда уже жақсы істейтін болдым. Аяғымды биікке көтерем. Өз-өзімді қорғай беремін. Ілкімді жобаның ата-аналар үшін тиімді жағы көп. Үйірмелерге ақша төлеп шығынданбайды. Бұған дейін әр бала үшін айына 8-10 мың теңге төлейтін. Енді бұл қаржыны баланың өзге қабілеттерін дамытуға жұмсауына болады. Гүлназ Байжанова қазір соны пайдаланып, 3 бірдей перзентін үйірмеге қатыстырып келеді. Мен өзім көпбалалы ата-анамын. Көпбалалы ата-ана болғасын маған өте бұл қолайлы болып тұр. Баламды тегін қатыстырып, аптасына 3 рет болады. Өте ырзамыз, қуаныштымыз, балаларымыз да қуанышты. Шымкентте қазір балалардың спортпен айналысуына жағдай жасалған осындай 85 орталық жұмыс істеуде. Барлығында кәсіби жаттықтырушылар еңбек етеді. Жыл соңына дейін мегаполисте 14 мың баланы спортқа баулу көзделіп отыр. Ол үшін қазынадан 2,3 миллиард теңге бөлінді. Шымкент қаласынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.